Қайырлы таң, басты ақпаратқа жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Анкараға барды. Президент мінген ұшақ кеше кешкісін Түркия астанасының әуежайына қонды. Қасым Жомарт Тоқаев түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммитіне қатысады. Бұнда апат пен төтенше жағдайлар кезінде елдер бір-біріне гуманитарлық көмек көрсетудегі басым бағыттарды қарап талқылайды. Сондай-ақ сапар барысында Қазақстан мен Түркия президенттері кездесу өткізеді деп жоспарланып отыр. Павлодар облысында көктемгі су тасқыны кезеңіне дайындық рет-ретмен жүріп жатыр. Су басу ықтимал 43 ауылдан қар шығарылды. Бұл елді мекендерде 2000-нан астам жер үй орналасқан. Ақтоғай ауданы Шолақсор ауылының маңындағы Сілеті өзенінде мұз жару жұмыстары жүргізілді. Тасқынға қарсы шараларға 1 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Жеке құрамның 1000 адамы да әзірліктерін пысықтап қойды. Қыс мезгілінен бастап жалпы облыс бойынша 1 миллион текше метрден артық қар шығарылған. Сонымен қатар бізде Қазақстан ғарыш сапарымен космостан бейне бақылау жасау шарттар жасалды, және де Ертіс өзенінде мұз кептелісін болдырмас үшін жеті ниет білдіру шарттар жасалды. Шымкентте толасы жауған нөсер жауыннан су қоймалары 70%-ке толды. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тасқын судың алдын алуға қамданып, жоспарлы жұмыстарды күшейтті. Құтқарушылар жыл басынан бері тікұшақпен 3 рет әуеге көтеріліп барлау жүргізген. Мониторингтік бақылау нәтижесі көрсеткенде, әзірге су айдындары мен қауіпі жоғары аймақтарда жағдай тұрақты. Тек гидротехникалық 10 құрылыс нысанының бірі күрделі жөндеуді қажет етеді. Сала мамандары техникалық тексерістен соң Ақжар су қоймасын жөндеуге бюджет өтінім жолдаған. Сондай-ақ өткен аптада жауған жауын шашын салдарынан ел учаскіде су басу қаупі байқалғанын хабарлады. Ондағы ирригациялық жүйелер уақытылы тазаланбай, су сыйымдылығы азайған. Тиісті мамандарға ескерту жасалды. Синоптиктер осы айда тағы жауын жауады деп болжап отыр. Қаланың 4 су қоймасындағы судың деңгейі 5%-дан 70%-ға шейін бүгінгі таңда толып тұр. Қалаға үлкен су келуі мүмкін деген ақпарат түскен, өткені Қазгидрометтің болжауы бойынша Түркістан облысы Төле би ауданындағы таулы қатпарларда қар көп түскен, және де күннің жыл тез еруіне мүмкін. Үлкен су келу деген қауіп болғандықтан тікұшақпен бүкіл қаламыздың аумағын аралап шықтық. Бүгінгі таңда айтатын болсақ, су басудан қауіп жоқ қалада. Байқоңыр қаласындағы көпқабатты тұрғын үйлер, шағын және орта бизнес нысандары Қазақстанды көгілдір отынға қосылды. Бұрын тұрғындар газдың бір текше метріне валюта бағамына қарай 800-900 теңге шамасында төлеп келген болатын. Қазір абоненттік төлем Қызылорда облысының орташа тарифімен теңестіріліп 14 теңгеге дейін түсті. Жылу электр станциясы да табиғи газға ауыстырылып жатыр. Бұл өз кезегінде жылу мен ыстық су бағасының төмендеуіне тікелей әсер етпек. Байқоңырдағы жылу электр станциясындағы 12 қазандықтың бірнешеуі өткен жылдың аяғында қазақстандық энергетикалық магистральға қосылған болатын. Отандық табиғи газ экономикалық әрі экологиялық тиімділігін дәлелдеп берді. 1956 жылы көмір жағылып іске қосылған станцияның барлық бұл қазандығы мен турбогенераторлары көгілдір отынға ауыстырылады. Бір қыс табиғи газ жағып шықтық, барлығы 1275 гигакалория энергия өндірсек, соның 1202 гигакалориясын көгілдір отынға қосылған қазандықтар өндірді. Яғни мазутқа қарағанда әлде қайда тиімді. Енді 4 турбогенераторды газға көшірсек, қаланы электр энергиясымен қамтуға да мүмкіндік туады. Әзірге зымыран ұшыруларына ғана резервтік электр тоғын беріп отырмыз. Байқоңырда сондай-ақ 214 шақырымдық ауыз су және 212 шақырымдық кәріз су жүйелері де жаңғыртылып жатыр. Қазақстан инженерлік инфрақұрылымды 12 миллиард теңгеге жаңартып жатыр. Өйткені қазір Байқоңырдағы тұрғындардың 75%-ы ел азаматтары. 2021 жылдың 42-гінен 2022 жылдың сәуіріне дейін су мен жабдықтау және су бұру құбырларын ауыстырудың бірінші кезеңі жүзеге асырылды. Биыл екінші кезең басталады. Қазір ақаулар зерттеліп, авариялық нүктелер анықталып жатыр. Енді сол ғарыш айлағында су, жарық пен жылудың ақысы да шарықтап тұр. Қызылордадағы коммуналдық тарифпен салыстырсақ 6 есе қымбатқа шығады екен. Мәселен, транзиттік желден 17 теңгеге алынған электр жарығы байқоңырлықтарға 50 теңгеден беріледі. Одан бөлек неге екені белгісіз, байқоңырлықтар жылу ақысын 12 ай бойы төлейді. Оған ыстық суды қосыңыз. Тым жоғары коммуналдық төлемдер мәселесі алдағы үкіметаралық комиссияда қаралмақ.
Қазақстан Республикасының ресей федерациясының президентінің тапсырмаларына сәйкес осы газдандыру жұмыстары басталған. Жылу электроорталығының қалай қазандықтарын газға ауыстыру аяқталады. Ол 27-ші жыл деп жоспарланып отыр. Тариф жылуға тариф түседі. Электрожарығы бойынша, су бойынша, бұл мәселелер бойынша тұр қолда. Облыс әкімінің тікелей бақылауында қазір біз осы ресей тарапымен осы мәселелерді шешу жөнінде келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Айта кету керек, Байқоңыр мәселесі бойынша енді ресейде жалдау болғаннан кейін 2053 жылға шейін қандай да бір мәселелер болмасын, бұл екі үкіметаралық комиссияда көтеріліп, сол мәселелер шешімін табады. Байқоңырлықтар отандық газ секілді сумен жарықтың да арзандауынан үмітті. Жұлдызды қалашыққа көгілдір отын тартылған құбырдың бойында отырған іргедегі Төретам мен Ақай ауылдарының тұрғындары болса, қазақстандық газ құбырына қосылуды армандап жүр. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Айтмахамет Бәділдаев, Байқоңыр, Хабар 24. Ықпалды мәжіліс пен мәслихаттар еліміздегі саяси реформаларды халық пайдасына іске асыруға жол ашады. Сондықтан алдағы сайлауда әр адамның дауысы маңызды, дейді мәдениет пен өнер қайраткерлері. Олардың айтуынша, осы жолғы додада барлық партия мен кандидатқа бірдей мүмкіндік берілген. Айта кетейік, алдағы жексенбі күні 12 миллионға жуық қазақстандықтың дауыс беру құқығы бар. Бұл ерекше қызық сайлау. Бұған қаншама партия, қаншама жеке адамдар қатысып атыр. Әр қайсының өзінің көзқарасы бар, пікірлері сан алуан. Бұл керек пікірталас, көзқарас алуандығы болған жерде шындық табылады. Бұрынғыдай жаңа билік партиясы басқа партия деген жоқ, қазір партиялардың бәрі бірдей. Сонымен қатар жаңағы осы жеке азаматтарға мүмкіндік беріп жатыр. Сондықтан өзіміздің жаңа таңдағандарымыз, азаматтарымызды біз солардың парламентке өтіп, келешекте осы заңдарымыздың дұрыс болуында, мемлекеттік қоғамдық мәселелердің реттелуіне біз ықпал етуіміз керек. Өзінің болашағын, өзінің бала шағасының болашағын ойлаған әрбір азамат бару керек. Ең бастысы қазір сайлауға түсіп, депутаттықтан үміткер сайлауға түсіп жатқан азаматтардың ішінде халықтың көңілінен шығатын, халықтың сөзін сөйлейтін, халықтың мұң мұқтажын ойлайтын адамға дауыс беру керек. Ал партиялар мен кандидаттардың уәдесі қандай? Оны бүгін Хабар телеарнасынан көріп біле аласыздар. Кешкі сағат 8-де парламент мәжілісі кандидаттарының сайлауалды дебаты өтеді. Қапы қалмаңыз. Мемлекет пен қоғам арасында сындарлы серіктестікке жол ашу маңызды. Бұл алдымыздағы биік мақсаттарға қол жеткізу үшін қажет. Осы ұстаным негізінде президент былтырғы жолдауында 10 бағытты атап көрсетті. Әрқайсысы еліміздің саяси, экономикалық және әлеуметтік өміріндегі елеулі өзгерістерді көздейді. Жаңғыруға бетбұрыс қадамдар жайында тілші тарқатады. Кейінгі жылдары еліміз жаңаруға түбегейлі бет бұрды. Түрлі салада ауқымды өзгерістер басталды. Нақты міндеттер ел президентінің жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолатты жолдауында қамтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев, халыққа көпірме сөз бос уәде емес. Көзбен көріп қолмен ұстауға болатын оң өзгерістер керек деді. Соның бірі ұлтты ұйыстыратын ұлттық құрылтай құру бастамасы болды. Бабаларымыз ел тағдырын айқындайтын тарихи шешімдерді бүкіл халық болып ақылдасып бірге қабылдаған. Ұлытауда, Ордабасы мен Күлтөбеде өткен ұлы басқосылар соның айқын дәлелі. Келелі жиында айтылған кесімді сөзге алты алаштың баласы түгел тоқтаған. Біз бірліктің бастауы болған осы дала демократиясының дәстүрін жаңғыртуымыз керек. Құрылтай, қоғамдық диалогтың бір тұтас институционалдық моделін қалыптастыруға тиіс. Сөйтіп, билік пен халықтың арасындағы дәнекерге айналатын болады. Жаңа құрылым елдегі қоғамдық кеңестердің бәрін өз айналасына топтастырды. Әр саланың белді тұлғалары, қоғам қайраткерлері, қарапайым еңбеккерлер бір сөзбен айтқанда, ел жанашырлары ұлттық құрылтайдың айналасына топтасты. Алғашқы құрылтайдың жиналысы баршамызға белгілі. Қазақ мемлекеттілігінің кіндігі болып табылатын Ұлытау жерінде өткен болатын Жошы хан мазарының қасында сол келелі кеңесте мемлекет басшысы да көптеген жаңа бастамаларды, тың бастамаларды көтерген болатын. Сонымен қатар құрылтайға қатысқан азаматтар, тұлғалар өзінің пікірлерін, ұсыныстарын айтып, нақты болашақта ел қалай даму керек деген сияқты өз жүректерінен шыққан сонда халықтың көкейінде жүрген әртүрлі мәселелерді көтерген болатын. Егер де тарихқа сүйенетін болсақ, бұл біздің дәстүрімізде генетикалық кодымызда бар нәрсе, яғни құрылтайда үлкен елдік мәселені шешу.
Жолдауда әділ әрі құқықтық мемлекет құру жолындағы қадамдарға мән берілді. Азаматтардың конституциялық құқығын қорғау күшейтілді. Енді атазаң ережелерінің мүлтіксіз сақталуын конституциялық сот қамтамасыз етеді. Бас прокурор мен адам құқығы жөніндегі уәкілге де конституциялық сотқа жүгіну мүмкіндігі берілді. Адам өзінің құқығын, әсіресе конституциялық құқығын қорғау мәселесінде жаңағы жүзеге асыру барысында баратын орган болу керек. Және бүгінгі таңда осыны соттың атқаратын мәселесі осындай. Бұл біріншіде мемлекеттіке деген сенімділік тартады, екіншіден заңның басымдығына деген сенімділік тартады. Үшіншіден жаңағы елде қорғау механизмдігінің ашықтығын және жариялығын көрсетеді. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында бірнеше облыс біріктірілді. Оған сол тұстағы экономикалық ахуал себеп. Қазір еліміз дамудың жаңа кезеңіне аяқ басты. Мемлекетіміздің өркендеуі аймақтардың қуатты болуымен тікелей байланысты. Президент жаңа үш облыс құрылатынын жариялады. Халық қалауын ескере келе, Абай, Ұлытау және Жетісу өңірлері қайта жаңғыртыла бастады. Барлық облыстық басқармаларда департаменттер құрылып, сонымен қатар аудан, қала әкімдіктерінің барлығы қалпына келтіріліп, олардың тиісті атаулары мына Жетісу облысы болып өзгертіліп, бүгінгі таңда толық құрамда жұмыс істеп жатыр деп айтуға негіз бар. Себебі 90%-дан астам кадрлар құрамы жасақталды. Оның сыртында бір қуантарлығы осы облыстағы басқармалардың басшылығына жастардың көптеп тағайындалуы. Жастар келіп жатыр. Мұның өзі осы Жетісу облысының болашақ табыстарының кепілі, соның негізі бүгінгі таңда қаланды деп айтуға болады. Президент атап өткендей, бұл жолдаудың да мән-маңызы айрықша еді. Оның арқалайтын жүгі бір жылмен шектелмейді. Ауқымы кең, мазмұны бөлегі дұрыс біртіндеп қалыптасып, жылдар бойы жалғасады. Басты қағида кез келген мәселені ашық айтып, оны шешудің оңтайлы жолдарын ел болып бірге іздеу. Рухани Асқар, Шыңғыс Халиден, Хабар 24. Жақын жаңалықтармен жалғастырсақ, Шри-Ланкада мемлекеттік қызметкерлер ереуілге шықты. Олар салықтардың көтерілуімен электр қуаты бағасының өсуінен наразы. Жалпы ереуілге 40-тан аса кәсіподақ қосылды. Олардың арасында мұғалімдер, дәрігерлер, теміржол компаниялары мен теңіз айлақтарының қызметкерлері бар. Мектептердегі емтихандар кейінге қалдырылды. Мемлекеттік банктер де жабылды. Шри-Ланка 1948 жылы тәуелсіздік алғалы ең күрделі экономикалық дағдарысты бастан кешіп жатыр. Былтыр билік сыртқы қарызын төлей алмайтынын айтып, Польшада инфляция соңғы 26 жылдағы ең жоғарғы деңгейге жетті. Өткен жылдың ақпан айымен салыстырғанда 18%-ден асты. Жергілікті статистика басқармасы осындай мәлімет келтіріп отыр. Елде азық түлік пен сусындар 24%-ке қымбаттаған. Тұрғын үй бағасы, коммуналдық төлемдер 23%-ке өсті. Келер жылы Индонезия астанасы Нур-Сантара деп аталатын шаһарға көшіріледі. Қазір жасыл қаланың құрылысы қызу жүріп жатыр. Жаңартылатын энергия көздеріне ерекше мән беріліп отырса да, табиғат жанашырлары жаңа астананың бой көтеруіне қарсы. Мен жайды әріптесім Жұлдыз Атагелдиева біледі. Бұл кадрларға қарап, мына жерде қала болатын әзір сену қиын. Алайда Индонезия билігінің жоспары зор. Олар келер жылы мұнда жаңа астана болатынын айтады. Нур-Сантараның құрылысы былтыр басталған. Бүгінге дейін шаһар инфрақұрылымы 14%-ке дайын. Қазір мұнда 7000-ға жуық құрылысшы жұмыс істеп жатыр. Әзірге қалада жатақхана, тігіншақ алаңы бар. Жолдар да салынған. Енді келер жылдың күзіне дейін президент сарайы секілді маңызды ғимараттардың құрылысы аяқталуы тиіс. Бұл тек үкіметтік ғимараттар орналасқан қала емес, өзгелердің де өмір сүру үшін қолайлы мекен болады деп сенеміз. Ол сондай-ақ тез өсіп өркендейтін мегаполиске айналады. Астананы көшірудің қажеттілігі қанша еді деген сауал туындайды. Мәселе Индонезияның қазіргі бас қаласы Джакартада халық көп шоғырланған. Тұрғындар саны 10 миллионнан асады. Ауасы лас шаһарлар тізімінен түспейді. Жер сілкінісі жиі болып тұрады. Оның үстіне теңіз деңгейі тез көтеріліп барады. Сондықтан Джакарта су астына кетуі мүмкін. Демек билік ойлана келе астананы басқа орынға көшіру шешімін қабылдаған. Нур-Сантара футуристік жасыл қала болады. Жаңартылған энергия көздеріне ерекше мән беріледі, дейді билік өкілдері. Нур-Сантара бұл болашақтың қаласы. Біз тек қазіргі мәселелер туралы ғана емес, келешек жайлы ойлануымыз керек. Сөйтіп шаһар 2045 жылға таман көміртекті бейтарап болады.
Алайда табиғат жанашырлары бұл экологиялық бастама емес, керісінше қоршаған ортаға зияны зор екенін айтады. Өйткені мегаполистің құрылысына байланысты тропикалық ормандар оталып жатыр. Оның үстіне жоба орангутанг секілді жануарлардың мекен ету аймағы арқылы өтеді. Қала құрылысы жануарларға арналған дәліз арқылы өтпеу керектін. Бұл үшін алдымен оларды өзге өңірге көшіру қажет еді. Алайда билік асығыстық танытып, бұл мәселе назарсыз қалды. Қаланың құрылысына байырғы халықтарда қарсы, өйткені көбі тұрып жатқан жерлерінен айрылып қаламыз ба деп алаңдаулы. Билігі өте мақы болады дейді, алайда жер телімі мұра ретінде қалып отырған. Сол себепті байырғы халықтардың көбінде ресми құжаттары жоқ. Енді өте мақы алу жағы қиындау мүмкін. Біздің жерді тартып алуда, бізбен ақылдасып жатқан ешкім жоқ, ұсынып отырған өте мақсыда көңілімізден шықпай отыр. Біз ауылды жерде тұрып үйреніп қалған біз, күйім өмір бойы фермада еңбектенген адам, қалада жұмыс істей алмайды, онда немен айналысады. Көбі жаңа мегаполис құрылысы қоғамдық талқыға салынбады деп те ашулы. Өйткені жүргізілген сауалнама нәтижелері көрсетіп отырғандай, Индонезияның қазіргі астанасы Джакарта тұрғындарының 96% бастамаға қарсы. Қалай болғанда да билік жаңа астананы келер жылдың 17 тамызында ашуды жоспарлап отыр. Салтанатты шара елдің тәуелсіздік күніне орайластырылған. Сол уақытқа дейін негізгі үкіметтік ғимараттар дайын болуы тиіс. Сөйтіп 1,5 жылдан кейін Нусантараға 16 мың мемлекеттік қызметкер көшу керек. Жұлдыз Атагелдиева, Нұргүл Исахаева, хабар 24. Ел жаңалықтарына оралсақ, ұлыстың ұлы күні қарсаңында Қызылордада 40 отбасы қоныс тойын тойлады. Жаңа пәтерлердің кілті баспанасы апатты деп танылған тұрғындарға тарту етілді. Қызылорда облысында биыл тұрғын үй құрылысына қомақты қаржы бөлінді. Жыл соңына дейін өңірде 692 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бұдан бөлек Сырдария өзенінің сол жағалауынан 84 пәтерлі 7 қабатты 6 тұрғын үйдің құрылысы басталады. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында мына жаңа пәтерге ие болып жатырмыз, жаңа үйге келіп жатырмыз. Біз Жетов қыстағында апат үйде тұратын едік, 3 жыл болған. Құдай қаласа міне соның жақсылығын көріп жатырмыз, келіп жатырмыз жаңа үйге. Осы Қызылорда тұрғындарына, пәтер кезегінде тұрған тұрғындарға да осындай күнді тілеймін. Өскемендік өрт сөндірушілер Наурыз мерекесіне орай 5 жастағы баланың тілегін орындады. Алаң құтқарушылар туралы әңгімелерді қызыға тыңдап, нағыз өрт сөндірушіні көруді армандапты. Баласының бұл мамандыққа деген сүйіспеншілігін көрген анасы төтенше жағдайлар басқармасына өтініш айтып, кездесу ұйымдастыруды сұраған. Құтқарушылар қарсы болмады. Алаңның туған күнінде оған тосын сый жасап, өрт сөндіру бөлімшесіне шақырды. Техниканы көрсетіп, кәсіби киімдерін кигізді. Көлікке отырғызып, нағыз құтқарушының қандай болатыны жайлы айтып берді. У ребенка остаются впечатления такие, что... Мұндай сәт баланың есінде мәңгі сақталады. Оның батыл, ержүрек болып өсуіне септігін тигізеді деп ойлаймыз. Бұл балаларға Наурыз мейрамындағы тосын сыйымыз. Шымкенттіктер Наурыз тойын тойлау үшін арнайы этноауыл салып жатыр. Мереке қарсаңындағы ауқымды құрылысқа жүздеген маман жұмылдырылды. Ұйымдастырушылар ипподромды қоса алғанда 25 гектар жер ұлттық нақышта сипат алатынын айтады. Алты бақан тұрғызылып, 170 киіз үй тігіледі. 2500 литр көже дайындалады. Еліміздің әр аймағынан ат тізгінін тартқан спортшылар мен білекті балуандар шақыртылды. Сондай-ақ ас дайындаушылар арасында сайыс өткізіліп, ұлттық киім үлгісі насихатталады. Мереке өнерпаздарының гала концертіне жалғасады. Жалпы жиынға 1,5 миллионнан астам адам қатысады деп жоспарланып отыр. Ұлттық ойынның ішінде 11 номинациясы бар ішінде. Ұлттық киім, ұлттық өнер, ұлттық тағам ішінде 7 номинация деді. Негізі общий 46 номинация. Негізі бас мақсаты осы жобаның біздің қазақтың дәстүрлерін, қазақтың ойындарын бір үлкен деңгейге көрсету мақсаты. Таразда ұлыстың ұлы күні қарсаңында жол саласы мамандары арасында жарыс ұйымдастырылды. 50-ге жуық жол саласын қадағалаушы Шымкент қаласы мен Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарынан жиналған. Жол саласының қызметкерлері кіртасын көтеріп, ләңгі тепті. Сонымен қоса қатысушылар асық атып, арқан тартып, мерекенің көркін қыздырды. Бауырсақ пен Наурыз көже пісіріліп, қонақтарға үлестірілді. Аймақта алғаш рет өткен мерекелік сайыс алдағы жылдарда жалғасады. Кеше көрісу күні болды. Мынау көптен көрмеген әртістеріне бүгін көрісіп жатырмыз. Бүгін тағзым күні. Тағзым күніне байланысты әртістерімізбен бірге мына тарихи өлкелерге Тараздағы
тағзым етсек деп жатырмыз. Әзірге айтарымыз осы, бастапқарат барына қосылу болсын.